Қызанақ пен қиярды соңғы кездері екінің бірі дастарханға қоя бермейтін болды. Себебі бағасы қымбаттап кетті. Тіпті кейбір жұрт оны қазаққа таңсық фуагра лобстер сынды теңіз тағамдарының құнымен салыстырып әзілге қосып жүр. Сейсенбідегі үкімет отырысында бұл туралы ұлттық экономика министрі Руслан Дәленов айтып қалды. Бақылап жатырмыз, арнай бағалар мониторингіде жүргізілді, енді монополия агенттігіне тапсырма берілді деп ақталып бақты. Әзірге бұл жұмыс тізбегі жалғасып жатқанда өкінішке қарай қарапайым тұрғындар мерекелік дастархан үшін қалтасынан қағылуға мәжбүр. Базардағы сатушылардың көңілдері пәс, саудасы азайып, табысы кеміп кеткенге ұқсайды. Үкіметтегі бақылау шаралары мен базардағы бағаны тілшіміз Шерхан Жамбылұлы зерттеп көрді. Бұл Астана қаласындағы ең ірі әрі бағасы қолжетімді сауда орындарының бірі. Бағамы сәл төмендеу десек те, бұл жердегі қиярдың бағасы 1000-1200 теңге аралығында, ал қызанақтың бағасы 900-1500 теңге аралығында. Салыстырмалы түрде мұнда тропикалық елдерден келетін жемістер сатылуда. Мәселен, бұл жерде бананның бағасы 450, мандарин 380 теңге, ал апельсиннің бағасы 400 теңге. Алыстан келетін жемшіректердің бағасы осы жақын жерлерден келетін көкөністің бағасынан өзі төмен болыпты. Бұл жемістер Марокко мен Түркия тіпті алыстағы Аргентинадан импортталады. Ал қияр қызанақ өзімізде ары кеткендерге дегі Ташкеннен әкелінеді. Сонда да құны шарықтап тұр. Көктемнің көгөзегінде адамның ағзасы үнемі жеп үйренген дәрумендерге бай көкөністерді аса қажет етеді. Бірақ та қазір көпшілік үшін бағасы қолжетімді болмай тұр. Базарлап азық түлік сатып алып жүргендердің басым көпшілігі үйдегі ас мәзірінде қызанақ пен қиярдың жоғалғанына біраз болғанын айтады. Қазіргі заманда негізінде огурцы, помидор дегенді өте жиі қоймаймыз. Мерекелерде жаңа жылда жейміз негізінде. Жазда жейміз. Қазір алмаймыз, өйткені қымбат, бағасы қолжетімді емес. Қымбат. Ақша жетпейді. Бәрі одай ғой, жан, бәрі одай. Ешбір ақша масқара айтып жатыр, ойбай, масқара түсіреді, бәрі не деп. Қайда түсіп, түспейді, ештеңе де түсіп жатқан жоқ. Тауарын сөреге қойып, аз ғана тиын қосып, саудадан нәсібін көріп отырғандар да мереке қарсаңда бағаның 10-15% өскенін айтады. Мейрамның кезінде бір күн, екі күн көтеріледі. Қайтадан түсіп, үстіне қоятын 5-10 теңге ғой. Уақыттың бәрі екен. Нан талап, бала шаға астыру үшін тұрған. Ал 22 наурызда тағы көтеріледі осы. Иә, сәл көтеріледі ғой. Ана жақта біз алатын жерден де көтереді ғой бағаны. Біз бұл жерге қоятынбыз, шарықтаған баға жоқ бұл жерде. Базардың бағасын ірі сатушылар шешеді. Арасында делдалдары тағы бар. Сөреге тауарын қойған саудагерлер осылай налып отыр. Өйткені тауардың қымбат болғаны оларға да тиімсіз. Сауда жай, бір айдан асты, екі ай болады, қазір жай сауда. Кім біледі, қалтасы жоқ па, кім біледі, енді мүмкін білмедім. Мейрам алған шығар? Мейрамда аз болды бұл жерде. Өткен жыл жақсы болған еді, бұл жерде сал аз болды. Қияр мен қызанақтың бағасын үкімет үйіндегілер де жақсы біледі. Ұлттық экономика министрі бұны бақылауда ұстап отырмыз дегенді айтты. Ал сөзі нанымды болу үшін тіпті суреттерін де ала келіпті. Есть огурцы по 1400 теңге. Это много или мало? Как вы думаете? Как вы считаете? Есть помидоры по 950 теңге. Цены разные. Бағаның бұлайша құбылуына байланысты ұлттық экономика министрі монополия қарсы комитетке тексеріс жүргізуді тапсырған екен. Жуық арада кінәлілер анықталып, айыппұл салынады дейді министр. Қазір жергілікті аумақты департамент, табиғи монополияларды реттеу комитетінің департаменттары талдауды жүргізеді. Баға келісімі бар ма, жоқ па, оны талдайды. Баға келісімі болса, ескерту хат берілет, бағалар өзгермесе енді айыппұл салынады. Айыппұл ол табысқа 3% немесе 5% болады. Құзырлы мекемелердің жұмыс нәтижесін көрмей не байқамай қалуымыз да мүмкін. Себебі маусымдық бағаның шарықтауы нарық заңына сәйкес келесі айдан бастап түсе бастайды. Ал министрдің өзі жыл сайын мерекелердің қарсаңында бұл тауар түрлерінің бағасы шарықтайтындығын айтып отыр. Орташа есеппен сатып алушыға 20% төңірегінде қымбатқа түседі. Бұл келер жылға сабақ болса игі. Ойымша жазға дейін ол 30-40% дейін төмендетіледі. Бірақ қазіргі бағалары өте жоғары, өткені ол маусымдық тауар болып табылады. Айтпақшы, сол жаңа министр алдыңғы үкімет отырысынан кейін журналистермен сұхбаты кезінде тарифтердің өзгерісі жайлы жазылған кестені ұстап шыққан. Электроқуат бойынша, да, по электричеству.
тариф, я беру средний. Сұхбат кезінде көрнекі құралдарын пайдалану Дәленевтің өзіндік стиліне айналып келе жатқандай бастысы бұл бағаның төмендеп, экономиканың өсуіне ықпалын тигізсе болғаны. Шерхан Жамбыл, Жасан Жақсай, Олжас Берікбаев, Апта.